Сәлем достар! Бүгін біз апельсиндердің ғажайып әлеміне барамыз. Апельсин әлемдегі ең танымал жемістердің бірі. Ол дәмді ғана емес, сонымен қатар қызықты деректерге толы. Апельсин оның ботаникалық атауы цитрусинен циструу тұқымдасынан шыққан. Апельсин ағаштары бастапқыда қолға үйретілген өсімдіктер болды, және олардың ата-бабалары оңтүстік шығыс Азия немесе оңтүстік Қытайда өскен. Қытайда өсірді, содан кейін сауда және отаршылдық байланыстар арқылы бүкіл әлемге тарады. Зерттеулерге сәйкес апельсинді Қытайдағы адамдар шамамен 2000 жыл бұрын өсіріп тұтынған. Апельсиндер туралы жазба деректерде алғашқы рет ежелгі Қытайдағы біздің дәуірімізге дейінгі 314 жылы айтылған. Содан кейін апельсиндер бүкіл Месопотамияға, Рим империясына және әлемнің басқа бөліктеріне енгізілді және таратылды. Американың отарлануы және әлемнің бөлінуі апельсиндердің Европа мен Америкада кең таралуына әкеп соқты. Апельсин жайлы қызықты фактілер. Біріншіден, витамин бомбасы. Апельсиндер иммундық жүйені көтеруге көмектеседі және деннің вирустар мен инфекцияларын қорғайтын С дәруменінің жоғары құрамымен танымал. Екіншіден, түсті бақтырғыш. Апельсин қабығының түсін қоршаған ортаның әртүрлі элементтермен әсер ету арқылы өзгертуге болады. Мысалы, суық климаттағы апельсиндер жылы климатқа қарағанда ашық тері түсі болуы мүмкін. Үшіншіден, ғарыштағы апельсиндер халықаралық ғарыш станциясында астронавтар өсірген алғашқы жемістердің бірі болып табылды. Бұл нөлдік гравитация жағдайында өсімдіктердің қалай өсетінін зерттеу үшін жасалынды. Төртіншіден, апельсиндер мен рәміздер. Әртүрлі мәдениеттерде апельсиндер әртүрлі белгілермен және дәстүрлермен байланысты. Мысалы, Қытайда апельсиндер бақыт пен өркендеуді білдіреді, ал батыс елдерінде кейде Рождество мерекесін байланыстырылады. Апельсиндер дәмді және сергітетін жеміс ғана емес, сонымен қатар әлемдік тарих пен мәдениеттің ажырамас бөлігі болып табылады. Олар сан ғасырлар бойы адамдарға қуаныш пен нәр әкеліп, апельсинді жеу керемет дәрумендік пайда әкеліп қана қоймайды, сонымен қатар оның жарқы түсі мен ерекше дәмі жоғымды эмоциялар береді. Ал сіз апельсин туралы қызықты фактілер білдіңіздер. Келесі кездескенше достар, біздің арнамызға жазылыңыз. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.